сәлеметсің бе балақай бүгінгі сабағымызға қош келдің шаттық шеңберін қайталайық қуан шаттан алақай қуанатын күн бүгін қайырлы күн қайырлы таң күліп шықты күн бүгін өткен сабақта біз е дыбысы және әрпімен таныстық есімізге түсірейік е жіңішке дауысты дыбыс ол сөздің басында да ортасында да соңында да кездеседі екен бүгін біз к дыбысы және әрпімен танысамыз бұл к дыбысының бас және кіші әрпі қане бірге айтып көрейік к к к созылмай әндетілмейді Кейдергі мен айтылады екен яғни к дыбысы дауыссыз дыбыс оны көк түспен белгілейміз көбелек сөзі к дыбысынан басталады дыбыстық талдау жасайық к дауыссыз ө дауысты б дауыссыз е дауысты л дауыссыз е дауысты к дауыссыз буынға бөліп көрейік кө бе лік үш буын келесі видеоларға назар аудар к дыбысы кездесетін сөздерді бірге аттап көрейік күшік керік күт, қыран күт біздің туымызда бейнеленген қалықтаған бір күт, тәуелсіздік күш қуат және биік мақсаттардың белгісі көкек байқағанымыздай к дыбысы сөздің басында да ортасында да соңында да кездеседі екен қызықты деректер бұл кенгуру ол австралияда мекендейді шөппен қоректенеді бір қызығы кенгурудың саны австралиядағы адамдар санынан екі есе көп екен олардың алпыс екі түрі бар қалтасындағы бөпесін он айға дейін ұстап тек айында ғана босатады екен білесіңдер ме кенгуру артқа жүре алмайды Артқа аяқтары мен соққысы өте қатты екен және де жеке жүрмейді әрдайым топпен жүреді екен оқылым менімен бірге созып әндетіп бөлмей оқуға тақтылан. ке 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 се Кис-си. ки ек ек Бек. Бек. Тик. Тик. Лек. Лек. Кель. Кель. Кем. Кем. кем кемел жазылым к әрпінің баспа түрін жазып үйренейік жоғарыдан бір екі үш енді кіші әрпі бір екі үш жарайсың сенің қолыңнан бәрі келеді к мен қ әрпі өте ұқсас екен балалар қ әрпінде тек құйыршығы бар екеуін шатастыруға болмайды к дыбысы таңдайдың алдыңғы жағымен айтылады керік қы дыбысы таңдайдың артқы жағына кетеді қасық ойлан тап к дыбысынан басталатын үш әріптен тұратын түрт, бес және алты әріптен тұратын сөздер ойлап көр өте жақсы жаңа видеоларды жіберіп алмас үшін арнамызға тіркелуді ұмытпа келесі кездескенше қош сау бол